Bayılğı barışşılı mınaylı öngür malşıları üçün berekeli bolğanmen kele jatkan koyanın kısa karakatkakpen bastalıp malğa da şanğa kıyın tiyip tur. Karasha ayının basından bastalğan ayaz aşık su közdörün katırıp tastad. Törtkülük mal amalsızdan kuduk basına kantarlıuda. 90'nın gününde mal suvaru malşıga sın yendigi öz aldına Kızılqoğa ауданында mal suğa qanbay ülken kıyındık tuğundad. Malşılardın mıñın tıñdap kelgen tilşimiz әңгімелейт көрейік. Жылда осы уақытта көп қардан сусыны қанып, тебінде жататын жылқы мен сиыр қазір құдықты жағалап өрістей алмайды. Себебі қырда су жоқ. Ал аязбен алысып мал суарған малшының азабы айтпаса да түсінікті. Құстығыңды мал суарудың азабын бізде бір күн басымыздан көшіп көрдік. Айтқандай, оның өзіндік реті болады екен. Себебі мына ұсақ мал түске дейін су ішеді, себебі тапалып қалмау керек. Ал ірі қара, сосын жылқы, түйе ол түстен кейін кешке қалған суды ғана ішеді. Айтқандай, бұл құдықтардың бәрінде де су жеткіліксіз. Şamas kelgençe mal retimen kizegimen jet. Biz aralap körgen eki kıstakta da jağday osınday. Öris alıs kıyırdan zorga jetetin tört türk mal suğa kambay jatar. Onun üstünde ergedeki özende muz kursağalı kuduktan su közü tartılıp barat. 14-15 metre terelikte motor arkalı tartılgan tirşilikleri tört türktün barlığına jetpeydi. 120 bas sıyır, 3 jılkı kuduktan motordan su ішет. Ol bizge бензинге бәріне шығын, бұндай мезгілде бұлдырлар қар жататын. Су жетпейді, кезек-кезек суарамыз. Алыс жерден келеді осылардың бәрі. Күніне бір рет келіп шығып кетеді. Енді бұлай жер жақсы ғой, жылдағы қарағанда биылғы жер. Тек су жоқ. Тек су жоқ, айы. Су тапшылығы Атырау облысына ортақ проблемаға айналып барады. Жер асты су көздерінің аздығынан қазір малшылар скважиналық құдықтар қаздыруға көшкен. Ұңғыма тереңдігі 50 метрден 183 метрге жетеді. Оны арнаулы мамандаған мекемелер қазат қызметі ақылы. Қазіргі таңда мынау жер асты суларының қашып кетуіне байланысты әр жерде әртүрлі деңгейде болып жатыр. Әр шаруагер қазған ұңғымасының 50% мына инвестициялық субсидия ретінде алынып отырады. Қазіргі таңда 20 миллион 100 мыңдай инвестициялық субсидия 11 құдық бойынша шаруагерлерге дейді. Қазір Қызылқоға ауданы бойынша 170 мыңдай қой ешке, 19 мыңнан астам жылқы, 2 мыңға жуық түйе мен 4 мыңдай сиыр қыстаққа түсті. Олардың басым бөлігі жаз бойы Ойыл өзенінен сусындайтын. Енді төрттілік түгелімен құдықтарға ағынтарылды. Арыстан Бекенжер, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау облысы, Қызылқоға ауданынан.